Assalamu alaikum. Hurmetli Narманбет ауылының тұрғындары, қонақтар, хош келдіңіздер. Той-тойға ұласын. Осы ауылдағы ертең ашылайын деп атқан Алланың үйі мешіт құтты болсын. Бүгін енді осы ауылдың жігіттері қолқалап сұрағаннан кейін осы сіздердің алдарыңызға келіп тұрмыз. Сіздермен әңгіме өткізуге, сұхбат құруға. Жақсы естіліп тұр ма сіздерге? Иә. Енді біз бұл ауыл енді бізге өте жақын, неге өйткені Абай Шәкәрімнің қан тамған солардың бірге аталас Нарманбет атамыздың ауылы ғой. Сондан осы ауылға келіп, Абай жайында, Шәкәрім жайында әңгіме айту бізге үлкен бір ғанибет, біле білген адамға. Енді Нарманбет атамыздың да кітабы шықты. Ол кітапты да біз кезінде алып оқығамыз. Осында ақсақалдар, Туғанбек ақсақал ғой, деймін, зерттеп жүрген. Сол ақсақал, сосына Азат Бабашев деген бауырымыз осы кандидатты қорғады ғой, деймін, Нарманбеттен. Аллаға са, осы Нарманбет бабамыздың да еңбектерін айналымға енгізетін боламыз. Өйткені қазір халық сұрап жатыр. Осы Абайды әрине айтқан дұрыс, Шәкәрімді айтқан дұрыс. Басқа ғұламаларды неге айналымға енгізбейсіздер деп. Оны да күні жақсылап туар. Енді мен өзім ойлаймын, осы ауылдағы ертең ауыл күні болады. Болашақта тағы да ауыл күнін өткізген кезде сол Нарманбет бабамыздың кітабын қайта шығару керек. Өйткені біреуде бар, біреуде жоқ. Негізі артта қалатын кітап қой. Ол той өтеді де кетеді, иә? Сондан кітабын шығарып жақсылап, әр үйде тұру керек қой, жарқырап. Балалар сол Нарманбет бабасының өлеңдерін жаттап өсу керек мектепте. Мынау Абай атамыздың оқулары өткізіледі ғой, жыл сайын Абай оқулары деп, иә? Шәкәрім оқулары, Мәшһүр сүйіп оқулары өтіп жатыр қазір. Сондан осы ауылда Алла қаласа келесі жылы Нарманбет оқуларын өткізсек. Қалай қарайсыздар? Мен ылғи айтам, осы айтыс өткізесіздер жақсы, мына көкпар өткізесіздер жақсы, бәйге өткізесіздер, бәйге мәшіне тігесіздер жақсы дедім, ол өтеді кетеді. Абай айтады ғой, осы қазақ дейді, осы бәйгеге қатты қуанады дейді. Сонда өзінің аты емес дейді. Иә, біреудің аты дейді, соған қатты қуанады дейді. Немесе біреудің жаңағы бір ауылдың балуан жігіт шықса, соған қатты қуанады дейді. Ол балуан жігіт бірде бір ауылдан шығады, бірде бір ауылды басқа ауылдан шығады, бәйгеті бірде бір ауылдан, бірде бір ауылдан шығады дейді. Сонда мен өзім ойлаймын дейді, осы қазақтың басқа қуанышы жоқ па деп ойлаймын дейді. Сонда қазақта басқа қуаныш жоқ па дейді. Сонда Абай қандай қуанышты қалап отыр? Ол ғылымның қуанышын қалап отыр. Сонда мен өзім ойлаймын, шіркін ай, мынау Абай атамыздың тойын өткізіп, немесе Нарманбет атамыздың оқуларын өткізіп, Нарманбеттің өлеңдерін жатқа оқыған, толықтай жатқан оқыған адамға джип мінгіземіз десе, осы ауыл емес, бүкіл Қазақстан Нарманбет жаттап алушы еді ғой. Қалай қарайсыздар? Иә, сондықтан келесі жылы мына жігіттер осы өткізіп жатқан Марат, мына жігіттер, иә? Кім біздің Асхат деген азаматтар өткізіп жатыр ғой осы. Тағы аттарын білмесем айып етпеңіздер. Данияр отыр ауылдың имамдары, осы келесі жылы өткізгенде сол ғылымға көңіл бөлетін уақыт келді. Ол бәйге өтеді кетеді, жақсы ол. Бірақ мынау бәйге де болсын, ол бәйге болмасын деп отқан жоқпыз, бірақ ғылымның бәйгесі керек бізге. Өйткені Абай айтқан, қазақта өзге қуаныш жоқ па дейді. Сонда дейді, қазақ неге қуанады дейді де осыншама, кішкентай ғана титтей нәрсені дейді, түймедей нәрсені түйедей қылып неге қуанады дейді. Сонда мен ойлаймын дейді, ол қазақ басқа бір қазақты мұқатқысы келеді дейді, соның жынына келіп ыза болған қонады ғой деп ойлаймын дейді. Ана біздің ауыл озып кетті, сен қалып қойдың деген сияқты. Иә, сондықтан мынау келесі жылы осы алла қаласа осы ауылда сол Нарманбет бабамыздың оқуларын өткізейік. Иә, сол күнің өлеңдерін жатқа айтатын адамға қомақты қаржы тігейік, мәшіне мінгізейік мысалы. Керемет емес пе мысалы? Ол мәшінені мысалы айтысқа да мінгізіп жатырмыз ғой мысалы. Ал енді ғылым білім жолында мәшіне мінгізсек қандай керемет мысалы. Сіз ойлаңызшы, сонда бүкіл ауыл Нарманбет жаттап алушы еді.
Al Нарманбет жаттабағаннан кейін әлбетте біздің тіршілігіміз бір қалыпқа түсуші еді. Я, ондағы жаңағы есінде Нарманбет бабамыз айтады ғой, жігіттер тәубе, тауфиқ тазартады, күнінде ақсабынға шомылғандай дейді. Сондай сөздер есінде қапты. Ау, жалпы Алланың жолына түсудегі бірінші мақам ғой тәубе деген. Тәубе дегеніміз сол істеген күнәларымызға өкініп, Алладан кешірім сұрап, Алланың жолына түсу дейді. Мына жерге түсім де болады екен ғой. Халыққа жақындап. Міне сондай жағдай ғой. Мен ылғи сөйтіп айтам, бірақ осы Тарбағатайда да осы айтыстар өткізіледі, ылғи машина тігеді. Мен айтам, осы жаңағы Тасекеевке айттым, жаңа өткізіп жатқан Таскредиттің басшысы, сен осындай бір жаңағы Абайдың өлеңдерінен де бір конкурс өткізсейші. Сол машинаны тік соған деп. Талай айттым енді. Енді бір құлақ асатын шығар бір күні. Иә, енді біз бүгін жалпы сіздермен осы береке туралы, бірлік туралы әңгімелесейік. Жалпы бірлік деген үлкен нәрсе ғой. Сонда Абай атамыз айтады. Осы жақта айтпақшы, Байжомарт деген Нарманбеттің атасы болды ма? Білмедіңіздер, сонда ана шешендік сөздерін оқыдым, осы Нарманбеттің атасы Байжомарт деген кісі дейді. Байжомарт емес пе? Жақсы енді. Байжомарт деп ала берейік, өйткені шешендік сөзді солай тұр. Бір күн дейді Құнанбай атты дейді. Енді бұл жерде сіздер білесіздер ғой, мына Кеңгірбай бабамызға еріп осы жаққа тобықтылар көшеді ғой енді. Осы Балқаш бойына, мынау Терсаққанның бойына көшпей ме? Соны ар жаққа енді Шыңғыстауға еміс-еміс хабар жетіп тұрады дейді енді ағайындардан. Сонда Құнанбай бір күні Зереге айтты дейді. Апа деп айтты дейді, анау Байжомарт, осы Нарманбет бабамыздың атасы деп жазыпты, байып кетті деп естідім деп айтты дейді. Байитын да сиқы жоқ адам едің ғой деп айтты дейді. Сонда Құнанбай айтты дейді. Зере бабамыз айтты дейді әжеміз. Құнанжан, олай деме. Олай деме. Несібелі боп бала туған шығар, ырысты боп келін түскен шығар деп айтты дейді. Сонда мынау орыстың дүниетанымында бала деген ол адамды кедей қылатын нәрсе деп түсіндіреді бізге батыстан келіп жатқан ілімде. Ал қазақтың ілімінде бала несібелі боп туады екен. Сонда қазақ қана әшесі қыз бала туса несібелі деп қояды атына, несіпбай деп қояды ұл туса. Иә, сонда байлықты Құдай тағала сол туған балаға баламен береді екен. Сол байлықты түскен келінмен арқылы береді екен. Сонда қазақ ғана айтып отырады, әй, не дейді қазақ? Қойшының таяғынан, келіннің аяғынан дейді. Сонда аяғы жақсы деп қандай келінді айтады? Сол әулетке ырыс, несібе, байлық, дәулет әкелген келінді қазақ ырымдап жатады. Сонда енді сол осы Нарманбет бабамыздың ауылында несібелі боп балалар тусын, ырысты боп келіндер түсін. Мынау енді клубтарыңыз жақсы екен. Біздің ауылда бұндай клуб енді қирап қалды ғой. Сіздер қайда сатып қалғансыздар осы клубты? Енді Алла қаласа осы жігіттер осы жерге мәдениет үйін тұрғызатын болсын. Бір тағы да бір қаржы жинап, иә, көл түкірсе, көп түкірсе көл дейді ғой. Көп түкірсе көл дейді. Сол жаңа айтып отыр ғой мына. Жаңа ағасыз атыңыз кім дедіңіз? Тілеуғазы. Енді ағамыз бола ма, құрдасымыз бола ма айтып отыр ғой. Кімге сенеміз дейді де? Кімге сенеміз дейді? Мен айтамын, ешкімге сенудің қажеті жоқ. Мына жігіттер ешкімге сеніп отқан жоқ мысалы, дұрыс па? Осы тойды үкімет өткізіп отқан жоқ қой. Осы тойды өздері өткізіп отыр. Яғни сонда Абай не дейді? Сенбе жұртқа дейді. Біз көбіне біреуге сенеміз. Анау істеп береді, мынау істеп, ешкім істеп бермейді. Қазақ айтады, әркім өз қотырын өзі қасиет дейді. Сонда Абай айтады, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Әуре деді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен. Өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап дейді. Болды міне. Әр өсіп кеткен қазақтың баласы осы өлеңді жатқа білу керек қой. Біз көбінесе жаңағыдай біреуге сеніп, ана совет үкіметі кезінде үкімет асырайды, үкімет өлтірмейді деген ол ескірді ұғымдар ол. Міне сондан сіздің жаңағы сұрағыңыз жауап, кімге сену керек? Өзіңізге сеніңіз.
Ya. Мына жігіттер соны түсінді міне. Осы Нарланбет ауылының жігіттері түсінді. Өзіне ғана сену керек екен. Дұрыс па? Міне қимылдап жатыр. Бұл ненің белгісі? Бұл елдіктің белгісі. Айтады ғой, "Әй, мына Нарланбет енді жұрт айтып отыр қазір көрші ауылдар. Әй, мына Нарланбет ауылының жігіттері ел болайын деген екен" дейді. А? Сүйдеді ғой қазақ қызы. Ел болайын деген екен. Ол не? Сонда елдіктің белгісі не екен? Ол бірлік. Сол бірлік туралы айтайық. Сонда Абай атамыздың ара сөзінде айтады ғой, қазақта мақал бар дейді. Ырыс алды бірлік. Иә? Өнер алды бірлік деп айтады дейді. Өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік деп айтады дейді. Енді сол өнер алды, өнер деген сөздің өз мағынасы не? Өнер дегеніміз негізінен ол білім екен, білім. Білім ғой. Білім. Мысалы мына өнер білім бар жұрттар дейді ғой. Ыбырай Алтынсарин атамыз айтқан өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызар да. Айшылық алыс жерлерде не көзді ашып жұмғанша хабар алғызар дейді. Сонда өнер деген бірінші мағынасы ол білім екен, екіншісі не екен? Екіншісі өнердің ол кәсіп екен. Екінші мағынасы. Сонда қазақ не дейді? Өнер кәсіп дейді. Мысалы, ол кәсіп былай бөлінеді. Қол өнер. Қол өнер мысалы. Іс тігу, мысалы, терілеу. Мысалы, қазіргі кездегі ең үлкен бір тақырып, мына әсіресе жәкешіп көтеріп отыр. Жалпы мына сіздер қазіргі кезде мына қойдың жүнін бір жерге өткізесіздер ме, өткізбейсіздер ме? Лақтырасыздар. Сонда осы жәкешіп айтып отыр, Мұхтар жәкешіп, неден тар жерден шықты ғой, сол айтады ғой. Біз қазіргі кезде әр ауылда мини завод салуымыз керек дейді. Мини завод. Тері өңдейтін және жүн өңдейтін. Болды. Сол кезде жаңағы сіз білесіз бе осындай егер әр ауылда мини завод салынса осы ауылға кісілер кезекке тұрады көшіп келуге. Сосын сіздер мынау қойдың жүнін совет үкіметі кезінде істеріңіздер ғой жаңағыдай кесіп алмай бүлдірмей сой деп айтып ататын. Неге? Өйткені тері өткізетін. Жүн өткізетінбіз. Сол біздің жаңағы ауылдың адамдары сол жүн өткізгенді кішкене су бүркіп қоятын. Иә, салмақ болсын деп естеріңіз шығар, иә. Иә, бәріңізде болды ғой енді, иә. Сол сияқты мен өзім ойлаймын, осы ауылда да сол мини заводтар қазір көп екен ғой сондай мини заводтар салу. Жаңағы терен дейтін және жүнен дейтін. Енді мына бізде Астанада Самғау деген Нәсіпхан деген жігіт бар жаңағыдай. Ұлттық киім тігеді. Етік тігеді Самғау Нәсіпхан деген жігіт. Өзі неден өтпей қалған ЕНТ-дан. Қазіргі кезде адамдар ЕНТ-дан өтпей қалса қайғырады ғой. Самғау айтады, мен ЕНТ-ға рахмет айтамын өтпей қалғаныма дейді. Неге егер мен ЕНТ-дан өтіп кеткенде осы кәсіпті ашпас едім дейді. Мына мен аяғымдағы мына туфли сол Самғау Нәсіпхан тіккен отандық өнім. Иә. Сол айтады ғой, осы Қазақстаннан мен тері таба алмаймын дейді. Түсінесіз бе? Теріні анау неден алдырамын? Түркиядан, Италиядан. Мен айтамын, неге сонда тері өңдейтінде бар дейді, тері бар дейді, бірақ өңдейді, өңдеуі нашар дейді, сапасы нашар дейді. Қытайдан алдырамын дейді мысалы. Өйткені қазіргі кезде сіздер білесіздер, бұл тері өңдеу деген өзі бізден қалған ғой өзі. Ата бабаларымыз тері өңдеген ғой. Соны Түркияға қазақтар көшіп барғанда, халифа Алтай бастаған қазақтар көшіп барғанда түріктер тері өңдеу білмейді екен. Соны біздің бабаларымыз соны үйреткен екен де, соны байып кетіп, бірақ біздің ана Абай айтады ғой, біздің қазақтың қол өнерлісінің бір кеселі бар дейді. Қандай кесел дегенде, кішкене ғана мал бітсе дейді, малы бөккен кісімсініп дейді, ары қарай ізденін доғарады дейді. Түсіндіңіз бе? Ізденбейді дейді ары қарай. Сол сияқты, сол біздің Түркиядағы қазақтар тері өңдеу заводтарын ашып табысты болып, бірақ ары қарай ізденуді доғарған кезде сол жергілікті түріктер үйреніп алып, Италияға барып оқып келіп, технологияны дамытып, қазір солардан барлығын алып, өздері дамытып жіберді. Сонда Абай атамыз айтады, мал керек болса қол өнер үйрену керек дейді. Жаңа тері өңдеу қол өнер ғой. Өйткені мал жұтайды, өнер жұтамайды дейді. Адал. Адал дейді. Ісіне арам қоспай қол өнерін дейді, дамытқан қазақ дейді, ол қазақтың әулесі сол дейді. Адал жұмыс істесе дейді. Сонда мынау Алла қаласа осы ауылды адамға толтыру. Адам негізінен неге көшеді ауылдан? Өйткені кәсіп жоқтықтан көшеді. Кәсіп. Жайдан жай адам көшпейді. Әлгі қазақта сөз бар ғой.
Arkada kışçıl bolsa arka raup nesi var deydi. Sonda osu öner degenimiz sonda birinci bilim eken, ikincisi kasip eken, üçüncüsü ol öner iskustva. No, kazga aytıp jürgen. Bi öneri qaraңыз чыкса, сөз өнери, сәулет өнери. Сонда Ахмет Байтұрсынұлы осы өнерді екіге бөледі. Бірінші дейді тірнек өнері дейді. Мына әдебиет танытқыш еңбегінде тірнек өнер. Тірнек деген өнер дегеніміз мына адамның өмір сүруі үшін ең қажетті нәрселерді тірнек өнер дейді. Мысалы айтады ғой, тірнектеп жинадым дейді. Яғни үй салу, көпір салу, құдық қазу бұл не? Бұл тірнек өнер. Енді одан кейін сол тірнек мәселесін шешіп алғаннан кейін сұлулық мәселесі, яғни әдемілік мәселесі бірінші орынға шығады екен. Сахнаға оны көрнек өнері дейді. Көрнек өнер. Сол көрнек өнері бес нәрседен тұрады дейді. Сөз өнері, енді сөз өнері бірінші, одан кейін сәулет өнері, архитектура, одан кейін мынау кескіндеме өнері, живопіс, әуез өнері, музыка. Сосын жаңағыдай не сұңғат өнері дейді, сұңғат өнері, скульптура. Осылардың ішінде қайсы ең қайсысы күшті дейді? Қалай ойлайсыздар? Сөз өнері дейді. Осы бесеудің ішіндегі ең күшті сөз өнері дейді. Неге? Өйткені сөз арқылы қалған төртеуін де салуға болады дейді. Сонда Абай айтады ғой, әге, кестенің бізі, шебердің жүзі өрнегін сендей сала алмас. Толғау 90 қызыл тіл сөйлейін десең, өзің біл дейді. Сонда осы сөз өнері екен. Жаңағы ең жаңағы үздігі. Өнер алды қызыл тіл дейді қазақ айтады. Ал енді бұл жердегі өнер алды бірлік деп тұрған кезде бұл жерде өнер не айтып отыр? Өнер деп искусствоны айтып отыр. Искусство. Өнер. Жалпы мынау өмір сүру негізі өзі Асқар Сүлейменов айтқан өмірдің. Өмірдің өлшемі не? Өнер деген. Өнер. Мысалы қараңыздар, қазақ өзі екіге бөледі: өнетініс және өнбейтініс. Өнер деп тұрды. Мысалы біз айтамыз, бидай өніп кетті дейміз. Өнер. Өнбейтініс ол өнбейтініс. Абай айтады ғой, өнбейтініске шепше бер дейді. Мысалы өсек айту ол не? Өнбейтініс. Ғайбат айту, біреуді жамандау, көре алмау. Оның бәрі өнбейтініс. Ал енді еңбек ету, өз еңбегіңе сену, бұл өнетініс. Өнер бұл. Сонда өнер дегеніміз, Абай айтып отырған бұл искусство, бұл өнердің алды дейді, искусство. Яғни өмір сүру өнер болса, өйткені қараңыздар, қазақтың бүкіл өмірі бұрын өнер деңгейінде өткен ғой мысалы. Мысалы, әйтеуір тіршілік, ит тірлік дейді ғой, ит тірлікпен де өмір сүруге болады. Ит тірлікпен, әйтеуір тірі болып. Ал енді Абай айтады, жоқ дейді, қазақтың бүкіл өмірі өнер дейді. Неге? Өйткені Абай айтады, туғанда дүние есігін ашады өлең дейді. Өлең деген өнер ғой. Сонда Абай айтады, туғанда дүние есігін ашады өлең, өлеңмен жер қойнына кірер денең дейді. Сіздерде мысалы адам қайтыс болғанда жоқтау айта ма, айтпай ма ол да қазір? Міне сол өнер жоқтау деген. Жоқтауды айту керек. Мысалы Абдрахман қайтыс болғанда Абай мысалы кімге Мағашқа Мағрипа ғой соған жоқтау жазып береді. Қаздаусы Қазбектің қызының жоқтауы бар атақты. Ахмет Байтұрсынұлы 1903 жылы Москвадан 2300 қазақтың жоқтауы деген кітап шығарған, білесіздер. Жоқтау өнер, жоқтауды айту керек. А біз мысалы жоқтау айтпаймыз, қайтыс болғанда жаңағыдай қара сөзбен естелік айтамыз. Ол өлген адамға естелік не керек? Өлген адамның, қайтыс болған адамның мәңгілік бейнесін сақтап қалу үшін жоқтау айту керек екен өнер деңгейінде. Мысалы біз қазіргі кезде сол баяғыда бір батыр болған ғой. Батыр дейді ғой енді, батыр Смақ. Батыр емес, батыр Смақ. Сонда қатын айтты дейді, батыр өлгенде. Белсеніп жауға шаппадым, құрсанып болат. Шынжыр көз сауыт кимедің, ошақтың үш бұтынан арасынан озбадың, мен сені қалай жоқтайын деп айтты дейді. Қайтып жоқтайын мен сені деп айтты. Сонда қазақтың кереметі, қазақ өмірін өнерге айналдырған ғой. Сонда Янушкевич, Затаевич деген өнер танушылар қазақ даласына келгенде айтқан екен. Қазақтың даласы, бүкіл қазақтың даласы ән салып тұрғандай
дейді екен. Міне, біз соны қазір жоғалтып алдық, өнерді. Біз қазіргі кезде сол өнер деңгейінен, сол иттірлік деңгейіне түсіп келе жатырмыз. Соны қайттан біз не істеуіміз керек? Жандандыруымыз керек. Өнер, өмірді өнер деңгейінде сүру ол әр халықтың қолынан келе бермейді, қазақтың қолынан келген екен. Енді өнер алды бірлік дедік, яғни искусствоны алды бірлік дедік, е? Ал енді сол қазақ ойлат дейді енді. Бұл қандай бірлік? Қазақ ойлат дейді. Өнер алды бірлік дегенде ат ортақ, ас ортақ, мал ортақ деп ойлайды дейді. Ағайын бай болса, ай, мен ағайындағы малым менің малым, оның малы менің малым, өлтірмейді ғой деп ойлайды дейді. Сонда абай айтады, жоқ дейді. Егер дейді, бірлік, бірлік, мал ортақ болса, енді біреуде болса, қалғанның бәрі солынкі менікі деп есептесе, ас ортақ болса, киім ортақ болса дейді да, онда байлықтан не пайда, кедейліктен не зиян дейді. Не зиян? Қазір кезде шынында да жасыратын жоқ ағайындар өкпелеп атады, бар ғой бермейді бізге. Біреу байып кетсе атады, бермейді бізге. Саған неге беру керек ол? Өкпе содан басталмайды ма өзі? Ағайын деген осы ғой, бар болсаң бере алмайды, жоқ болсаң көре алмайды деп тоңқаңдаймыз ғой ана көкшолақ құсап. Сонда абай айтады, бірлік малға сатылса, ол антұрғандық дейді, онда біттік дейді онда. Ағайын бірлік қылса, алмай бірлік қылсын дейді. Егер малыңды берсең дейді, кім сөзін сөйлемейді дейді. Діні басқа, тілі басқа, нәсілі басқа адамда сөзін сөйлейді дейді. Бірлік ол малға бірлік емес, бірлік ол ақылға бірлік дейді. Егер бір адам бизнес ашса, сен өзің аша алмасаң да, сен былай деп ойлауың керек. Менің ағам бизнес ашты. Мен қолымнан бизнес ашуға келмесе де, ең құрмаса, сол жүктің біршін мен көтерейін. Сол бір терінің пұшпағын мен илейін деп айту керек. Біреу есту ашса, мәшінемді ана басқа біреудің есосына жүндеткенше, ағайынның есосына барып жүндетейін. Ақшам соған кеткенше, соған түссін, ауылдасыма түссін. Міне ақыл бірлік деген. Сонда абай атамыз айтады, егер дейді, бірлік дейді, ол малға құрылса дейді, малға құрылса. Онда дейді, онда. Адам дейді, өз несібесін өз іздемейді дейді, өз құдайдан тілемейді дейді. Ол қулық сауып, өкпесін бұлдап, түсін бұлдап, туысқандығын бұлдап дейді, ағайыннан тілейді дейді. Міне сондықтан өнер алды бірлік дегеніміз, ол ақылға бірлік дейді. Міне бүгін жігіттер ақылға бірлік айтты. Не деді? Жігіттер, осы ауылымызды біздің алтын ұямыз ғой. Осыны біз көркейтейік. Біз көркейтпегенде кім көркейтеді? Жиналайық. Әгі, баға сесе көлге сеп дейді. Көпті көрсе көл дейді. Устап құйса толады, мұштап қойса өлтіреді деп қазақ айтады дейді бұрынғы. Сол мұш деген жұдырық екен, жұдырық, мұш. Сонда Машқұр Жүсіп атамыз айтады, сол устап құйса толтырадыны қазір қазақ ұмытты дейді, 19-шы ғасыр жазып отыр. Қазір мұштап қойса өлтіреді ғана қалды дейді. Сонда мына устап құйса толады екен, е? Міне бірлік деген осы. Бүгін міне ауылдың сол тойының қазанына устап жігіттер құйып жатыр. Толып жатыр орталарыңыз міне берекеге. Сонда ақыл бірлік деп осыны айтады. Яғни ағайын алмай бірлік қылу керек. Керісінше малын әкеп салу керек ортаға. Дұрыс па? Ортақ іске. Ал қазақта бүйтеді, біреу есту ашса, барып тегін жөндеткісі келеміз. Тегін, не? Біреу парикмахер ашса, тегін шашымызды алдырғымыз келеді. Че, рас қой енді. Сонда мақал шыққан ғой. Қоянды қамыс өлтіреді, эстоны таныс өлтіреді деген. Сондықтан да бүгін, иә, сонда болашақта да осы мысал, ал жігіттер бастама көтерсе мысалы, енді бір ауылға мынау енді клуб, қай жылғы клуб, мына төкең айтып отыр ғой, бала кезімізде клуб деп. 30 жыл өтті ғой енді. Бір мәдениет үйін салайық деген кезде ақылға келіп, иә, устап құятын уақыт келді жігіттер. Өйткені бұл дүние өткінші ғой, бәрі өтеді де кетеді. Артында не қалады сонда сен? Ішкен жегенің, жақсы машина мінгенің бәрі қалады. Сонда абай айтады ғой, бұл дүниенің қызығы махаббатпен. Махаббатпен, яғни не деген сөз? Бұл дүниенің қызығы
Ауылға деген махаббатпен, отаныңа деген махаббатпен, өзің кәсібіңе деген махаббатпен, жалпы дүниенің қызығы немен болады? Махаббатпен болады. Жарыңа деген махаббатпен, балаңа деген махаббатпен, Құдайға деген махаббатпен, бүкіл адамзатқа деген махаббатпен. Сонда Абай айтады, бұл дүниенің қызығы махаббатпен. Көрге кірсең үлгілі жақсы атақпен. Өле білуді өнер екен ғой. Қаз бір адамдар бар мысалы, көрге жақсы атақпен кіре алмай қаупы бар. Ha? Жақсы өлу керек. А ол үшін не істеу керек жақсы өлу үшін? Жақсы өмір сүру керек. Өлудің өзі проблема қазір. Ана жолы, сүйдіп айтып атсам, не де, Сүмбе ауылында бір ақсақалдар отыр екен. Астафыр, астафыр деп айтады дейді. Қорқады ғой өлімді айтса. Енді біз айт айтпа бәріміз өлеміз ғой. Ешкім бізден сұрамайды ғой. Өлім келе ме, иә? Телефон сөндіріп қойған жігіттер. Ешкім бізден сұрамайды, дұрыс па? Өлім келе ме? Келмей ме? Бұл Алланың бұйрығы. Бұл хақ нәрсе. Сондықтан Абай айтады. Бұл дүниенің қызығы махаббатпен. Көрге кірсең үлгілі жақсы атақпен. Артыңда сөзің мен ісің қалса, өлсең де өлмегенмен боласың деген дейді міне. Әуде қосаңыздар бұл. Бәу бере келді. Қазақ айтады әлгі. Суды бу көтер, жүйрікті ду көтереді дейді. Сіздер ана профсоюздың жиналысында отқан жоқсыздар. Былай көңілденіп, былай қолдап, қоштап, бәу бәре келді деп отырсаңыздар. Иә, сонда мен де жақсы ашылам. Айтады ғой, тыңдаушы қыласты болса, айтушы ақылды болады дейді. Иә. Сонда осы екен бірлік деген жігіттер. Бірлік ақылға болу керек. Бір жігіт айтты ма мысалы? Ақылға салып отыр ғой. Жігіттер ауылға көмектесейік. Болды. Барлықтарыңыз бір ауыздан осы ортаға қазанға құю керек. Неге? Өйткені ақылға бірлік бұл. Егер сіздерді ақылға айтады ғой әлгі, ақылға бірлік, яғни ақылдасатын досың көп болса сені жау алмайды дейді. Екіншісі дейді, ырыс алды тірлік деп айтады. Ырыс алды тірлік. Ырыс енді байлық қой, соны алды тірлік деп айтады. Ол қай тірлік дейді? Әйтеуір тірі болу ма дейді? Әйтеуір тірі болу ма? Жаудан қорқып, жұмыс істемей, ғылыммен айналыспай, үйде бос жатып тірі болу ма дейді? Жоқ дейді, ондай тірлік дейді, итте де бар дейді. Үйтіп тірі болғаннан дейді, жаңағыдай жұмыс істемей, жалқау болып, масыл болып, ата-анасының жаңа мойнына екі аяғын асып қойып тірі болып жүрген адамдар бар қазір. Үйтіп тірі болғаннан дейді, Алла жіберген ақ өлімнің өзі артық дейді. А? Ондай тірлікті дейді, ондай тірлікті әуезе көрген адам дейді, әуезе көрген адам, ол ахиретке дұшпан болады дейді. Жоқ дейді. Тірі деп кімді айтамыз дейді? Қалай ойлайсыздар? Кімді айтамыз тірі деп? Апа, тірі деп кімді айтамыз? Еңбек ететін, халқын елін сүйетін. Ой, бәрекелді. Ай, қол шапақтап қой апамызға. Сонда айтады, тірі деп дейді. Ақылдының сөзін ұғып аларлық көкірегі тірі адамды айтамыз дейді. Ақылдының сөзін ұғып аларлық дейді. Сөз бе? Сонда Абай айтады, осы қазақ білмей қалдым деп айтады дейді. Мен сенбеймін дейді. Ол білмей қалмайды, бұл біліп тұр бәрін дейді. Ол бірақ неге қазақ азат дейді? Өйткені сол білімдінің сөзін ұғып алуға дейді қайрат жетпейді дейді. Қайрат жетпейді дейді. Соны ұғып ұстап қалуға қайрат керек екен ғой. Мысалы сен естідің, жұмыс істеу керек, е? Бәріміз білеміз жұмыс істеу керек екен. Бірақ бәріміз істемейміз ғой. Еңбек ету керек екенін бәріміз білеміз, бірақ еңбек етпейміз ғой. Неге? Өйткені қайрат жоқ бізде. Сонда Шәкәрім атамыз айтады ғой. Білген жақсы дейді. Жақсы. Бірақ білгенді қылған одан да жақсы дейді. Міне сондықтан өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік деген сөздің мағынасы осы екен жігіттер. Сондан ақылдың сөзін ұғып аларлық дейді. Көкірегі тірі болса ғана сондай адамды біз тірі деп айтамыз дейді. Сондан осы Нұрмамбет ауылында сол көкірегі тірі адамдар көбейсін. Иә. Енді біз осы
дүние туралы, осы байлық туралы, байлыққа деген көзқарасымыз қандай болу керек, иә? Жайында әңгімелесейік. Жалпы біз осы машинасы бар, бизнесі бар, фазендасы бар, мал бар адамдар бар ғой, иә? Бар ма? Олар не деп ойлайды? Бұл менің машинам дейді, дұрыс па? Бұл менің фазендам, бұл менің малым деп ойлай ма? Ойлайды. Ал енді абай айтады, ол адамдар кімдер дейді? Олар ғафилдер дейді. Ғафил деген кім? Ғафил дегеніміз өткізіп алушы. Қапыға алушы. Қазақша қапыға алу дейді ғой. Өткізіп алушы. Бір нәрсені түсінбей өткізіп алу. Сол арабтар ғафил дейді. Ғафил. Сонда адам, сонда қараңыздар. Абай атамыз айтады. Адам ғафил дүниені дерменікі дейді. Дүние ғой мынау. Мал, фазенда, байлық, тіпті қатының мен балаң, досың, бұл да дүниенің ішіне кіреді. Сонда абай айтады. Адам ғафил дүниені дерменікі дейді. Менікі деп жүрген бәрі онікі дейді. Кімдікі сонда онікі? Алланікі, сенікі емес, сол кешіріңіз. Адам ғафил дүниені дерменікі, менікі деп жүрген бәрі онікі дейді. Малда қалып, тәнде қалып, жан кеткенде ойлаш өзің, болады не сенікі? Сонда біздің, біздікі не сонда? Бұл дүниеден біз не алып кетеміз? Малымызды алып кете аламыз ба? Фазендамызды алып кете аламыз ба? Қатынымызды алып кете аламыз ба? Балаларымызды алып кете аламыз ба? Алтындарымызды алып кете аламыз ба? Сонда нені алып кетеміз біз? Шүберекті кете алмайсыз. Шүберекті өтпейді сізбен, кешіріңіз. Не өтеді сізбен? Абай айтады сонда. Абай айтады, дұрыс айтасыз. Абай айтады. Махаббат дейді. Махаббат. Адалдық, арлылық пен үй жолдасын қабірден әрі өткенде дейді. Сонда біздің алып кететініміз махаббат, адалдық, арлық, яғни қазақша айтқанда не? Иманыңды, иманың ғана өтеді сенімен бірге. Басқа ештеңе өтпейді. Сондықтан қазір біз не жинауымыз керек? Иман жинауымыз керек. Сонда Шәкәрім атамыз айтады ғой. Кейбіреу сыртын түзеп, иә, ала сұрт дейді. Біз сыртымызды түзеумен қатырамыз, а? Кейбіреу сыртын түзеп, ала сырды. Киіміне мақтанған баласынды. Ат болсын, мінез болсын, киім болсын, құба төбел істі қыл жарасымды. Құба төбел деген не деген сөз? Орташа деген сөз. Ақ та емес, қара да емес, не? Құба төбел. Жалпы исламның негізі қағидасы не? Орташа болу. Сонша қарама айтады. Кейбіреу сыртын түзеп ала сұрды. Киіміне мақтанған ба. Біз қазір сыртымен түзеп, зөмен әлек көп жүрміз ғой. Бүкіл энергиямыз қайда кетіп жатыр? Сыртымызға кетіп жатыр. Бәрі қалады ертең. Кейбіреу сыртын түзеп ала сұрды. Киіміне мақтанған баласынды. Ат болсын, мінез болсын, киім болсын. Құба төбел істі қыл жарасымды. Құба төбел дегенде ұқсаң керек, орынсызды істеме болсаң керек. Мүйізі бар кісіде едірейіп, өзгі жұрттан болмасын түрің бөлек дейді. Міне біз сонда бұл Шәкәрім атамыз Абайдың ең үздік шәкірті не айтып отыр? Біз энергиямызды қайда жұмсауымыз керек дейді? Ішімізге жұмсауымыз керек. Яғни өзіміздің иманымызды күшейтуге. Сонда Шәкәрім атамыз айтады. Жан тозбайды дейді. Иә? Фәни дене бояуға мақтанады. Фәни дене деген не деген сөз? Фәни деген не деген сөз? Өтетін деген сөз. Өтетін, иә? Фана болды, жоғалды деген сөз. Фәни, иә? Бұл дүние сусылдап фәни көлге құйылар дейді. Шәкәрім айтады, фана жоғалатын нәрсе. Жалпы біз екі дүниеде өмір сүріп жатырмыз. Фәни дүние және бақи, мәңгілік. Иә, дұрыс па? Енді қалай ұтылып қалмаймыз? Қалай осы дүниені күшті өткіземіз дегенде Шәкәрім айтады. Фәни дене бояуға мақтанады дейді. Біздің денеміз ертең шіриді ғой, дұрыс па? 90, 100 жасаңыз, 120 жасаңыз, бәрі ол фана. Денеміз фәни. Не, шірейді, жоғалады. Топыраққа айналамыз.
Sonda boyau degen ne endi? Boyau degen ne? Boyau degenimiz öşetin nerse. Mängilik emes, uaqtça. Misalı üydün qadasın, şarbağın boyaq qoyasın, kelesi yılı tüsü ketedi, dürüst pa? Kiyimdi arzan kiyim satıp alasın, bir iki juvasın, boyau kete mi? Кетет. Қыздар тойға баратын кезде боянбай ма? Бірақ кештік қой. Бояу түсі өстірменді? А? Бір керемет мысал әйелдер айтады, "Осы киімді алсам болды, мен бақытты болушы едім, мәңгі бақи" деп. Жоқ, ол өтірік айтты, бояу болды. Бір киім алады, бір жұмадан кейін көңілі қалады. Тойға барайын деп айтады, "Неге мен киім жоқ" дейді. Неге? Я. Ол киім тозған жоқ. Ол бояу, түсіс пе? Ол жағында жалған нәрсе. Сенің жүрегің ол киіммен тынштанбайды ғой. Түсіс пе? Біреулер айтады, "Осы машина алсам болды, көңілім тынышта барады, мәңгі бақи бақытты болар едім" деп өтірік айтады. Приор алады, бір айдан кейін. Не, ларгус алады. Одан кейін Audi алғысы келеді, одан кейін Mercedes алғысы келеді, одан кейін кете береді, е? Кете береді. Сонда бұл бояу деген жалған нәрсе екен. Сонда дененің қалайтындарының бәрі қандай бояу? Жалған нәрсе. Сонда Шәкәрім атамыз айтып отыр. Фәни дене бояуға мақтанады дейді. Мысалы, кейбір адамдар малды не үшін жинайды? Мақтану үшін жинайды. А? Бар ма? Менің малым мыңға жетті. Баяда бір кісі болып дейді жаңағыдай. Мың қойы бар дейді, мың қойы бар. Сосын енді қойды қырқуға жігіттер шақырады екен де. Сосын енді жігіттер енді еңбекті енді қой қырқу қолмен қырқиды оңай емес қой, бейнет қой енді. Соған бейт қарап тұрады дейді қойыны. Мына қойды енді қайсын соясың енді? Сонда мың қой дейді де, көз қимайды дейді. Мынаны енді қайсын соясың енді? Сосын борсық бар ғой, борсық. Соны тұзақ құрып борсық ұстап әкеледі екен. Сол борсықтың майына вермишельді қуырады екен. Жаңағы сараң. Иә, сосын жігіттер айтады екен, жігіттер, жеңдер, жеңдер, тоя жеу мақсат емес деп айтады дейді. Иә, сол сияқты мынау адамның көзі деген бар ғой, иә, тоймайды ол. Адам малды не үшін жиятынын ұмытып қалады ғой сонда. А? Ол бояу ғой, ол малды бояу ғой. Сонда Шәкәрім айтады, фәни дене бояуға мақтанады дейді. А? Сонда негізі малды не үшін жинау керек? Мақтан үшін жинамау керек. Қазір көп адамдар бар, малдың құлы болып кеткендер. А? Оны апа кім дейді оларды? Апа? Малдың құлы болып кеткендерге, малға тәуел, мысалы біреулер арақтың құлы, біреу нашаның құлы. Малдың құлын кім дейді қазақ? Малға дос дейді. Оның досы кім? Мал. Сонда абай айтады, малға достың мұңы жоқ малдан басқа дейді. Түсіс пе? Оның басқа мұңы жоқ. Әке, шеше, отан, Нарманбет ауылы деген ұғым жоқ онда. Онда қандай ұғым бар? Мал. Тек қана мал. Сонда абай айтады, малға достың мұңы жоқ малдан басқа. Аларында амал жоқ алдамасқа. Табысына табынып, қалтан қағып, тойғаннан қалған бер салашқа. Өз тойы болады. Сосын кішкента сүйек лақтырады саған. Мә. Және бұны Фейсбукқа жаз дейді. А? Әй, тойғаннан қалған береді. Шын жомарт, ол өз тоймай тұрып береді. Сөз бе? Сонда абай айтады. Табысына табынып қалтан қағып дейді. Оның табынатын жалғыз нәрсесі не? Табысы. Мал. Тойғаннан қалған бер салашқа. Мал жияды мақтанын білдірмекке. Мақтану үшін жияды малды. Мал жияды мақтанын білдірмекке. Малмен шұқып көзге күйдірмекке. Өз шошқа, өзгін ит деп ойлар. Сорпа су мен сүйекпен сүйдірмекке дейді. Сонда мен ойлаймын, Нарманбет ауылында малға достар жоқ қой деп ойлаймын. Өйткені бұл
Абайдын эли ғой. Шәкәрінің елі, Нарманбеттің елі, Кеңгірбай бабамыздың елі. Сонда Шәкәрім атамыз айтады ғой. Фәни дене бояуға мақтанады, жан тозбайды дейді. Сол үшін сақтанады дейді. Мына сіздің жандарыңыз бар ғой. Бар ма жаныңыз апа сіздің? Нені жақсы көреді жаныңыз? Бәрі келді. Bir adamga jahlı jazsan janın rahatlanır mı? Rahatlanır, dürüst mü? Mesela biri aytat, bir dedi, mesela qarızğa aqşay bers degende, näpsin aytat, näps degen denen jan, berme, berme, oybay, berme, qaytarmay qoyat, berme. Kulib otur adamlar. Kebir adamlar özlerini tanıp otur endi. Sonda janın aytadı, Kudaydın janı var qoy, Kuday janı, ana Kudaydın alına baratın de bir deydi, bir. Son bersen janın rahattanat, ya? Rast pa? Biroge bersen janın rahattanat. Sonda Şakarım aytadı, nege deydi, ütkeni jan o dünyede bäyge alatın sezip tur deydi. Siz pa? Tänning bäygesi osı dünye. Bir qasqağım waqıt 5 gün. Al mängilik ömir kutıp tur bizdi. Sonda bäyge alu üşin jan bergende jaqsı köret deydi. Bir, siz pa? Жақсылық жасағанда қайыр қылған жақсы көреді дейді. Ол неге дейді? Өткен ол тозбайды дейді. Сол үшін сақтанады дейді. Ана дүниеге барғандағы азығы маз боп қалмасын деп, азығын осы дүниеде жинайды дейді. Сонша қарым айтып отыр. Фәни дене бояуға мақтанады, жан тозбайды, сол үшін сақтанады, иә? Өлмес жанға өзгермес орын керек дейді, ай. Не деп ол? Не деген сөз апа? Өлмес жанға өзгермейтін орын керек дейді. Ол келешегі ғой. Иә. Өлмейтін жанға өзгермейтін орын керек. Яғни сен ошақты әкім бол, бай бол, бақуатты бол, ғылым докторы бол. О жақта ондай нәрсе жоқ. Он жақта ол жоқ ол, түсіп пе? Бұның бәрі бояу, мұн жақта қалады бәрі. Бояу, түсіп пе? Шешіп кетесің бәрін, денеңмен бірге. Шешіп кетесің. Ол жоқ о жақта. Соны Шәкәрім айтады. Жан төзбейді, сол үшін сақтанады. Өлмес жанға Yani mängi qo janımız, ya biz bärimiz musulmanmız, iman keltirip janımız mängi görmeydi dep. Ölmes janğa özgermeytin orın kerek deydi. Sonda iske umtulsaq şattanat deydi. Sonda özgermeytin ne nerse, eki dünyede qulun joymaytin ne nerse jigitler? İman. Joq. Özgermeytin nerse ol ne eken? Ol salih amaldar, izgi amaldar, jaqlıq jasaw, jomarttık, qayrımdılık, tüsüp pe? Eki dünyede özgermeydi ol. Ya, yani bir kişi келе жатыпты. Мәшһүр Жүсіптің жарты нан деген хикаясы бар. Bir kişi келе жатса айдағыда bir сандықты көреді. Сандық. Сосын сол сандықты енді әуестікпен ашады ғой, не бар екен деп. Ашса ішінен дейді. Ішінен жылан шықты дейді. Жылан. Жылан үлкейіп айдаһарға айналды дейді. Сосын айтты дейді, мен ұйықтап жатқан бүркітті көтінен төт бүркітті дейді қазақ. Сен ренжіме деп айтты. Братан енді ренжімей деп айтты. Күледі. Мен ұйықтап жатыр едім, сен мені ояттың. Енді меған сені жеу уәжіп деп айтты. Соны ана адам ойбайлады дейді. Ойбай, өлдім, өлдім, құтқарыңдар, ай, өлдім мен, құтқарыңдар деп. Ана айдаһар ысылдап анан жұтайын деп атыр дейді. Сөйтсе бір 30 адам келе жатыр дейді, 30 адам. Ана 30 адамға жалынды дейді. Ай, айналайындар, маған көмектесіңдер деп. 30 адам өтіп кетті дейді қасынан, көмектесіп кетті дейді. Енді жұттау дегенде бір 5 адам пайда болды дейді, 5 адам. 5 адамға жалынды дейді, мені көмектесіңдер деп, олар да өтіп кетті дейді. Жұттау деген кезде бір қайдан пайда болған бес, бір жарты адам пайда болды дейді, жарты адам, қалт-құлт етіп дейді. Әй, мұнда не отыр деп айтты, әй, мұнда не отыр деп айтты дейді. Сосын айтты дейді, мынау үлкен айдаһар, мынау кішкентай сандықтан шығып мені жұтайын деп отыр дегенде, Ана жарты адам айтты дейді, ей, сен оны ертегіңді маған айтпа, мұнда үлкен айдаһар, мұнда кішкентай сандыққа қалай сияды? Кімді жындығып тұрсың сен дегенде, айдаһар ашуланып, ей, кім өтірік айтып отыр, көрсетейін мен саған деп, пуф деп түтін сияқты ұшып, қайтадан кіріп кетті сандыққа. Сол кезде ана жарты адам сандықты жаба қойды дейді. Сосын айтты дейді, ей, пенде, мұндан не ұқтың деп айтты дейді. Сонда айтты дейді. Ана мен дір-дір етіп тұр, аман қалғанына, іштен ұққан жоқпын. Құдайға шүкір, жаным қалғанына шүкір деп тұр дейді. Сонда айтты дейді, бағана саған жанын алқымға келмей көмектеспеген 30 күн оразаң деп айтты дейді.
30 күн орасаң саған көмектеспейді деп айтты дейді. А? Одан кейін жаның қысылғанда саған көмектеспеген 5 уақыт намазын деп айтты дейді. А мен кіммін деп айтты дейді. Есіңде ме? Сен базардан шығып келе жатқанда қолыңда бір күлше нан болды, күлше нан. Біреу қайыр сұрады сен, сен жарысын бөліп бердің. Сол жартынан менмін деп айтты. Со берген қайыр садақаң жарнаның мен. Егер сен солды қайырды, қайыр қылсаң түгел қыл дейді. Жартысын бермей түгел қылғанда осында жағдайға түспесің деп айтты. Ал енді айдақар кім деп айтты дейді. Айдақар кім деп айтты дейді. Қалай ойлайсыз? Айдақар кім деп айтты дейді. Мына айдақар кім сен жиын деген? Кім деп айтты дейді? А? Жоқ. Айдақар деген деп айтты. Сенің аузыңнан шыққан сөз деп айтты. Дұрыс па? Сондықтан мынау 10 күнәнің 9 тілден дейді ғой. Тілге абай болу керек, ғайбат айтпау керек. Сол тілден адам күнәлі тілден болады екен. Өсектен, ғайбаттан. Сол кейіннен сол бір адам шалақын айтады ғой. Шешендер топ ішінде тілді бұлар. Біреулер ойлады ғой, шешендіктен көп сөйлеу деп. Түсінесіз бе? Бай адамның абайдың елді Жұманқырт деген болған. Білесіздер Жұманқырт туралы, иә? Сол Жұманқырт қалай қырт атанған дегенде айтады. Қасқа бұлақ пен Жидебайдың арасы 3666 лә иләһә илләллә деп айтады дейді. Сөйтіп жа қырт атанған ғой. Орынсыз сөйлеген ғой Жұманқырт. Сол Жұманқырт айтады дейді. Осы мен қырт дейсіңдер, ана Құнанбайдың абайы жұрттың алдына шығып 2 сағат сөйлесе, оны неге қырт демейсіңдер деп. Иә. Иә. Сонда шалақын айтады. Сонда ол шешендік деген не дейді де? Шалақын айтады. Шешендер топ ішінде тілін буған дейді. Тілін буған, дұрыс па? Ойласаң, басқа пәле қайдан келеді? Тілден. Иә. Ойласаң, басқа пәле тілден туған. Шешендер топ ішінде тілін буған. Бір адам қателікпен бір сөз айтса, 1001 пәле жабылып соны қуған дейді. Сол жаңағы сандықта айдақар дейді, сенің дейді, байқамай сөйлеген сөзің дейді, сөз. Сені сол, бұл дүниеде де, о дүниеде сені жұтатын сол басындағы тілің екен. Сонда Жүсіп Баласағұн айтады, тіліңе ие бол дейді, тісің сынбайды дейді. Сонда қазір шыққаннан кейін мені өсектемеңіздер. Әй, ана би деді, би деді. Ете салса не деуші еді? Бите салса бі деуші еді деп айтпаңыздар, жақсы ма? Өйткені со, өйткені айдақар боп өздерің жұтады ол тілдеріңіз. Сіздерді бір қорқытып қояйын. Аба, дұрыс па? Ай, бәрекелді. Міне сондықтан, мынау адам, бұл дүние бізге жолдас емес қой. Дұрыс па? Дүние жолдас емес бізге, дүние дос емес бізге. Біз қазір дүниені дос қып жүрміз ғой. Рас па? Дүние достар көп қазір біздің арамызда. Дүниені дос қып жүрміз. Сонда дүние неге дос бола алмайды? Қалай ойлайсыздар? Өйткені ол бізді лақтырып кетеді. Дүние қабірге дейін үш нәрсе еріп келеді дейді адамға. Қатынның баласы және жиған тергені дейді. Еріп келе ме? Бірақ ары қарай өтпейді дейді, сөз бе? Сені лақтырып кетеді. Сондан ол дос бола алмайды бізге. Біз мысалы адамдармен дос болған кезде уақытша дос боламыз деп айтпаймыз ғой. Біз қандай дос болғымыз келеді? Мәңгі дос болғымыз келеді, иә? Сонда шалақын айтады. Шалақын айтады. Дүние деген шолақ деп. Шолақ қой дүние деген. Мына таяқ сияқты мына. Қамшының сабындай дейді қазақ айтады, иә? Дүние деген шолақ депті. Жан дүниеге қонақ депті. Ахирет деген бір киім әкетерің солақ депті. Дүние деген осы, ешкімнің емес досы. Болар еді досы, аумаса егер қосы дейді. Мына жылқышылар қос деген екен, қос. Қатты жел соқса, боран болса не істейді? Құлақ бағады. Біз бұл дүние сол сияқты екен. Болар еді досы, аумаса егер қосы. Дүниеге қызығамыз несін біліп, аз күнгі қызығына есерленіп, жалаңаш келіп, жалаңаш қайтамыз ғой. Төрт қары бөз мойынға тесіп іліп дейді. Енді бұл малды не үшін жинау керек дегенде Шәкәрім атамыз айтады. Мақтан үшін мал жима дейді. Не үшін жиды деп па? Жан үшін жиды дейді.
Аны. Жанға мал не үшін керек? О, дүниеге азық жинау үшін керек. Көп қайыр жасасаң, көп жомарттық жасасаң, сөз бе, жақсылық жасасаң, о, дүниеде бұзылмайтын орындайындайсың өзіңе. А? О, дүниеде не дайындайсың? Өлмес жанға өзгермейтін орындайындайсың. Мал сол үшін керек. А кедей болсаң, кімге көмектесесің? Ешкімге көмектесе алмайсың. Muhtaç adamı kumukta salmaysın. Bir ödün kajetine salmaysın. Yani sen ahirette sen jağdayın kıyım bol. Ne gitken sen işin kumukta salmadın. Sen janının, mängülmeytin janının rahatını bere almadın. Yani ne? Janın nege rahatlar at? Bir ödün kumukta eskende. Gitken o dünyede baygalatın sesip tır. Al janğa o dünyede baygalı ışın bir ödün kumukta sögürük. Hayır jasa görük. Jaqlı jasa görük. Jomartıqtan anıtı görük. Mene mal sol ışın gerek. Сонда Шәкәрім ашық айтып отыр. Мақтан үшін мал жейме, жан үшін жей. Қазаққа көзсіз бестің қамы үшін жей. А? Мысалы, жанның азығы не? Жанның азығы ұждан. Ұждан деген не? Совесть. Ұждан. Ұждан. Егер малың жоқ болса, біреуге не істейсің? Тәуелді болса, арың кетеді. Түсінесің бе? Yuhatın gidi, canın o dünyaya değil, bu dünyaya değil, azığından ayrıladı. Alçakarım ayıtı botur, uçudan bu canın iki dünyaya değil, azığı deydi. Yani adam uçudandı boğun sayın, o dünyaya değil, can mängi ölmeydi deydi. Neyse, azığın alıp atır. Al, azığın alıp, can özünün azığından ayrılıp kama uçun, azığından kurgalma uçun ne gerek deydi, mal gerek deydi. Өйткені сен тәуелділікке түссең, біреуге қолын жайсаң, тіпті дәметсең, не ұжданнан айырыласың. Яғни жан не істейді? Азап шегеді. Жан күйзеледі, рас па? Біреуден біреу қарыз алсаңыз күйзелмейсіз бе? Қайтарғанша, өйткені жаның азаптанады. Өйткені ол ұжданнан айырылып отыр, азығынан айырылып отыр. А керісінше біреуге берсең, жаның не істейді? Рахаттанады, семіреді жаның, а? Дұрыс па? Өзім үшін бір қол шапат ақ қойшы. Жо, сушып алайын, апа. Біттің бе дейді. Апа, шаршап қалдыңыз ба? Шаршадыңыз ба? Шаршамаймыз. Бесте келдіңіз бе? А, сіздің бар ғой, қазір... Нәпсіңіз шаршап отыр да? А жаныңыз рахаттанып отыр. Ол қайтесіз нәпсі. Нәпсі ертең өледі де қалады. Ал мәңгілік жаныңыз рахаттанып отыр ма? Болдың шаршамаңыз. Келістік пе? Иә, бәрекелді. Сонда Шәкәрім күшті айтады. Жалпы мынау біреулер айтады, мал деген жаман дейді, а мал деген араб тілінде ақша деген сөз, капитал. Ол негізі жаман емес мал. Мысалы, пышақ жаман ба, жақсы ма? Пышақ. Бір жағы жақсы, бір жағы жаман. Екі жағы да бар. Сол сияқты мал да солай. Пышақ пен нанда тұруға болады, адамды өлтіруге болады. Мал жаман не жақсы емес. Мал біздің қатынасымызға байланысты. Түсінесіз бе? Иә. Біздің қатынасымыз қандай малға деген? Сонда Шәкәрім біздің қатынасымызды түзеп беріп отыр. Мақтан үшін мал жейме, жан үшін жей. Қазаққа көз сүзбестің қамы үшін жүй. Арың сатпа дейді, терің сат. Міне қараңыздар. Арың сатпа, теріңді сат. Иә, адалдыз дейді. Адалдық ғибадат ар үшін жүй дейді. Сонда мал деген өзі ғибадат екен ғой. Құдайға құлшылықтың төресі. Өйткені пайғамбарымыз хадисі бар. Алушы қолдан беруші қол жақсы дейді. Жомарт жақсы. Баяғыда о дүниеге барғанда жомарт, қалым, шахи үшеу кеп қалған ғой, жұмаққа қайсысы бірінші кіреді дегенде. Сонда ғалымға айтыпты Алла тағала, сен кір дегенде ғалым айтып жоқ. Мен кіре алмаймын, неге? Өйткені мен оқуға кеткенде менің әке шешемді жомарт асыраған, жомарт кірсін депті. А? Егер бұл жомарт болмағанда мен оқуға ғалым бола алмас едім деп айтты. Одан
Қазават соғысында шахит болған шахит қайтты. Сен кір дегенде жоқ деп айтты. Мен де кіре алмаймын. Жомарт кірсін. Неге? Өйткені мен соғысқа жеткенде әкешімді асыраған осы жомарт деп айтты. Сондықтан. Ал жомарт болу үшін не? Жомарт болу үшін мал керек жігіттер. Сенден ауызбен жомарт болуға болады. Мен саған егер бай болсам. Қазақ не дейді оны? Ауызымен орақ орған жақсы, белің ауырмайды дейді. Сондықтан жомарт болу үшін не керек, жігіттер? Мал керек. Және ол малды, көрдіңіз бе? Жан үшін жинау керек, және малды ар үшін, адалдық үшін, ғибадат үшін жинау керек дейді. Шәкәрім айтады, сөз бе? Өйткені пайғамбарымыздың шахадисі бар. Адал еңбекпен дейді. Напақасын тауып ұйықтаған адамның ұйқысының өзі ғибадат дейді. Сөз бе? Адал еңбек еттің ғой сен. Біреудің бір тиынын жемедің. Сондықтан ол біреулер айтады, ол мал жүрген, ақша жүрген жерде шайтан жүреді, ақша деген жаман, ол қате сөз. Ақша жаман емес. Ақшаның құлы болған жаман, дұрыс айтасыздар. Енді ақшаны не үшін жинаймыз, апа? Не үшін жинаймыз ақшаны? Не үшін? Дұрыс айтасыз. Мына апа деген дайын коуч қой. Қол шапақтап қойшы мен. Ақшаны жұмсау үшін жинаймыз дейді. Көрдіңіз бе? Мұғалім болған ба? Бәсе. Балшы алыстан таниды дейді, бұл кісіні танып отыр мен. Апа мықты. Бәрі келді. Сонда баяғыда бір кісі боп дейді жаңағы. Атпасындай алтын бопты бір кісіні. Атпасындай алтын болған ғой. Соны балашағаға бермейді дейді. Не өз жұмсамайды дейді. Тығып қойған ғой таудың ішіне барып. Аптасына бір рет барып, алтынды сүйіп, құшып, мас боп, жылап үйіне қайтады дейді. Содан күндер өте береді. Бір өсіп қалған баласы бар екен, айтады, әке анау алтынды жұмсайық дейді, машина алайық. Ел қатарлы жүрейік, ішейік, жейік дейді ғой. Жоқ, менде алтын жоқ деп айтады дейді. Өзі апта сайын барып, сүйіп, құшып, алтынды рахаттанып қайтады екен. Соны бір күні барса алтын жоқ дейді. Орында тура сондай тас тұр дейді, қара тас. Жазып кетті ұлы. Әке сақтап қоюға да таста жарайды. Алтынды жұмсаған абзал деп. Сондықтан мынау тіршілікте негізінен шайқап өмір сүру керек қой. Дұрыс па? Ештеңе алып кетпейсің өзімен бірге. Өзінің жаның рахаты үшін өмір сүру керек. Жаның рахаты деген тәнің үшін емес. Жаның рахаты үшін, сөз бе? Жақсылық жасау керек көбірек. Сізді ақиретке барғанда сізге араша түсетін намазыңызды емес дейді. Машқұр айтып отыр ғой, хадис қой бұл. Сізге араша түсетін. Оразаңызды емес дейді. Өзің үшін оқисың, дұрыс па? 30 күн ораза ұстасаң өзің үшін. Намаз оқысаң өзің үшін. Бірақ саған араша түсетін жұртқа қалған қайырың дейді, сөз бе? Әне. Қайырың, қайырды көбірек жасау керек. Жасамаймыз ғой. Қайырды көбірек жасаңыздар. Бұқар жауы не дейді? Алыстан қызыл көрінсе, манат емей немене. Көтеріліп ұшқан соң қанат емей немене. Екі жақсы бас қосса санат емей немене. Кісі ақысын көп жеген арам емей немене. Сұрағанда бермеген сараң емей немене дейді. Сонда бірі сұрады ма, беріңіздер. Неге? Өйткені Алла тағала айтады. Біреу сұрағанда біреудің қажеттілігін ашсаң, әр жағында мен тұрамын дейді. Мен тұрады, Алла тұрады қасында оның, сөз бе? Баяда бір кісі, рахмет, баяда бір кісі жұмаққа барған ғой. Жұмаққа кірейін деп атса, Алла айтты дейді, сен кірмейсің жұмаққа. Неге дейді ғой? Мен ауырып отқанда келген жоқсың деп айтты. Ойбай, 18 мың ғаламның иесі Алла ауырама деп айтты. Сенің бір жақсы досың ауырып атты. Сен оның көңілін сұрап келмедің, мен соның қасында едім деп айтты дейді. Деп аңтарылып қалды дейді. Тағы да ұмтылғанда жоқ, сен кірмейсің деп айтты. Неге? Мен қарыз сұрағанда бермедің ғой деп айтты. Ойбай, 18 мың ғаламның иесі, әссәмәт, ішкен мұқтаж емес, Алла тағала
мұқтаж болушы мед дегенде айт дейді. Бір жақсы досың қатты мұқтаж болып қарсы тұра бед, ақшам бола дұра бермедім, мен соның қасына тұрған едім деп айт дейді. Міне сондықтан бұл дүниеден біз іштейін алып кетпейміз. Енді о дүниенің жағдайы қалай болады? Рас қой енді. Кеше бір кісі айтады, құлекең айтады, құлсаят бауырымыз. Қорқытып айтылған жоқ мен. Айта берді, апым айтады. Не болса болсын айтайын дейді, әкесін өлдіргенде естірсет деп отыр ғой енді. Сонда қазақта бұндай бір, енді хадис қой бұл. Хадис айтады, біреулер айтады, бұл дүние жаман дейді. Біреулер айтады да, бұл дүние жаман, бұл дүние лағнеттелген, бұл дүние деген, мақ жамандайды да бұл дүниені. Негізінен, пайғамбарымыз айтады, бұл дүниені жамандамаңдар дейді. Бұл дүние дейді, ахиреттің иегіні дейді. Түсіп пе? Ахирет, о дүниенің иегіні бұл дүние дейді. Оны арабшасы қалай құлеке? Ад-дүния маздракатул ахирет дейді. Бұл дүние ахиреттің иегіні, яғни бұл дүниеде не ексең, ахиретте соны орасың, болды. Бұл дүниеде жамандама, жақсы өмір сүр. Мысалы, студенттер сияқты ғой мысалы. Студенттер жаңа сессиядан сессияға дейін қыдырып жүрсе, емтихан кезінде қиналмай ма? Ал күн сайын оқып, семинарында тапсырып, лекциясына қатысып, коллоквиумын тапсырып, курсовойын жазып жүрген студент емтиханнан қалай өтеді? Қиналмай өтеді. Бұл да сонда сияқты, о дүниенің жағдайы. Қоп, апа қорықпаңыз. Сондықтан ад дүние маздрагату ахирет дейді. Бұл дүние ахиреттің иегіні. Сондықтан осы кезде егу керек екен. Көбірек жақсы істеу керек. О дүние. О дүние жақсы болу. Біреулер бас қатырады, о дүние қандай болады дейді. Пайғамбар айтты, басында қатырма дейді. Бұл дүниеде жақсы өмір сүр дейді. Істейтінді бұл дүниеде істе. Яғни егін ек, мал өсір, ол тапқан ақшаңды жақсылыққа жұмса. Дұрыс па? Балаңды оқыт, тәрбиеле, келін әпер, отаныңның қорғаны бол. Болды. О дүниең керемет болады. Неге өйткені хадисте айтып отыр. А дүние маздракатул ахирет дейді. Бұл дүние ахиреттің иегіні. Яғни бұл дүниеңді де о дүниеңді сенің қолыңда. Сен жасайсың оны. Сонда бір адамдар бар екен, мындай жалған түсініктегі адамдар. Бұлар айтады ки, мына дүние лағнеттелген, мен бұл дүниеде жұмыс істеу қажет жоқ, бұның бәрі түкке тұрмайды, мен о дүниеде керемет бәрі жақсы күтіп тұр дейді. Олай емес. Ештеңе күтіп тұрған жоқ сен. Сонда адам ахиретке барғанда Құранда жазады, адамды қиқындырады екен Алла Тағала, алқымнан алады ғой енді. Мен саған ғұмыр бердім, өмір бердім, неге тұрмысқа шықпадың? Неге бала таппадың? Әйелдерге айтады дейді, мысалы. Әйел қып жараттым сені, неге тұрмысқа шықпадың? Еркектер айтады, неге мал таппадың? Сонда еркектер айтады екен жаңағыдай. Әйелдері жалынады дейді Алла Тағала. Алла Тағала, мені қайтаршы о дүниеге. Ана дүниеге қайтаршы, мен білмей қалдым осылай болатын дейді. Сонда Алла айтады, жоқ деп, қайту жоқ. Бұл дүние сендерге не бір рет беріледі. Мүмкіндіктерін жіберіп алыңдар, мен енді ренжімеңдер. Сонда Мәшһүр Жүсіп атамыз айтады, не дейді? Қазақ айтады дейді. Әлсіз адам ахиретшіл деп айтады дейді. Әлсіз адам, түсінесіз бе? Бұл дүниеде ештеңе істемейтін адам өзінің нәпсісін өсіріп, жалқаулыққа салынып, о дүниеден үміт етеді екен. Ол қандай адам? Әлсіз адам дейді. Әлсіз адам ахиретшіл, жаман құдайшыл келеді дейді. Жаман құдайшыл. Қандай? Неге кедейсің? Құдай кедей қылды. Өзінің осы өмірдегі бүкіл сәтсіздіктерін Құдайдан көретін адамдар бар қазір. Сонда Құдай саған не? Мал жинама деді ме?
Құдай саған ғылыммен айналыспа деді ме? Сонда қазақтың қарасаңыз қандай несі? Көзқарасы қандай дінге деген, е? Жаман құдайшыл келеді, әлсіз адам ақыретшіл келеді, жұмыс жоқ адам намазшыл келеді, тамақ жоқ адам оразашыл келеді дейді. Сондықтан бұл дүние, бұл дүние ахиреттің егіні жігіттер. Қазір роза гүлін ексеңіздер, ахиретте роза гүлі алдарыңыздан шығады хош иісі аңқып. Қазір тікен ексеңіздер, алдарыңыздан тікен шығады. Бұл пайғамбарымыздың салауатын қалдырған бізге ғибраты. Мен сонда қазір істеу керек. Мен апалар қазір ұлдарын өсірді, қыздарыңызды өсіріңіздер, апа. Болды қорқыныш жоқ сіздер. Неге өйткені сіздер Құдай тағала сіздерді әйел қып жаратты. Аналық міндеттеріңіз атқардыңыздар. Болды. Бұл кісілер ад дүние мазрагатул ахиретті бізден жақсы түсінген адамдар. Міне апалар отыр. Баяда бір кісі жұмаққа кірем деп тұрған кезде өмір бойы үйленбеген екен бір жігіт. Үйленбегенде Құдайға арнаған екен өмірін. 30 күн ораза, нәпіл ораза, күнде намаз оқиды. Үйленбеген ана ғибадатына нұқсан келеді. Сол жұмаққа кірейін деп тұрғанда қасында бір кісі бар екен. Ол жаңа 10 шақты бала өсірген, кейде намазы қаза қалады, кейде ораза ұстай алмай қалады, жаңа балашаң қамымен жүріп. Ол енді ойлапты, мен енді кіре алмай шығармын енді, мен ғибадатым дұрыс болмады деп тұрса, Алла анау айда мен сенді бопты, мен кірем деп жаңағыдай. Сонда Алла айтады, тоқта деп айт, сен кірмейсің. Неге? Өйткені сен эгоистсің. Сен өзің үшін өмір сүрдің, сен кірмейсің. Лай тұр деп айт. Мына адам кірсін. Неге? Өйткені ол өзі үшін емес, өзге үшін өмір сүрді. Мұны сондықтан біз адамның күні кіммен апа? Адаммен, яғни өзгемен. Яғни біз өзге үшін өмір сүруіміз керек, өзгеге қызмет етуіміз керек. Сол кезде біздің адамшылығымыз ашылады. Сол кезде Құдай тағала бізді жақсы көреді. Енді бағана айттық, мазлұм туралы айттық, біздер. Мазлұм деген кім? Үш адамның дұғасы қабыл болады дейді, соның біреуі мазлұмның дұғасы қабыл. Мазлұм деген кім? Мазлұм. Зұлымдыққа ұшыраған адам. Мазлұм. Біреудің үйі өртеніп кетті. Машинасы аударылып қалды. Деген сияқты. Малды жұтады, соны мазлұм дейді. Мазлұм, сондан мазлұм дұғасы қабыл болады екен. Сондан пайғамбар айтқан, егер сендерге қандай да бір зұлымдық келсе дейді, біреуді қарғамаңдар дейді. Неге? Дұғаларын тікелей қабыл болып кетеді дейді. Пайғамбарымыз өзінің жауларын да қарғамайды екен. Тек қана дұға қылады екен. Не Алла тағала оларды тура жолға сала көрді, түсіре көрді. Баяғыда бір студент айтты, осы Астанада оқып жүргенде Көкшетауда ата-аналар тұрады екен, оралман жігіт. Қысты күні дейді, енді сенбі жексенбіні ауылға барайын деп жолға шықтым дейді. Күн аяз дейді, автобус жоқ, 90 жылдар білесіздер, автобус жоқ, ештеңе жоқ. Бір өсіп қалдық дейді, енді білесіздер арқаның аязы қандай болады. Өсіп қалғанда бір машина көрінді дейді, бос дейді іші. Қолымды көтеремін, тоқтамай өтті дейді. Сосын айттым дейді, өй, төрт дөңгелегің төбеңнен келгір деп айттым дейді. Ана мазлұм ғой енді. Қарғаған ғой. Сосын дейді, жарты сағат өтер өтпесте бір артынан бір автобус кеп, соған міндік дейді, төбе ассам жаңағы машина төңкеріліп жатыр дейді. Көрдіңіз бе? Мазлұмның қарғысы қабыл болады. Жоқ, дұғасы сөз бе? Сонда ешкімді қарғамаңыздар, қиналғанда сөз қабыл болып кетеді. Енді ол аналардың қарғысы енді боқ енді. Айтпайтын жоқ аналардың жаңағы. Ой, жүгірмек келгір. Түйнек келгір, шешек келгір, неше түрлі айтады ғой. Бірақ бұл кісілер бірақ бұл кісілердің ана қазақ айтады ғой. Бұлардың зіл жоқ. Зіл жоқ, иә. Бұл анау жаңағы ананың қарғысы боқ, әкенің қарғысы оқ дейді қазақ айтады, иә. Бұл кісілердікі енді түкке тұрмайтын нәрсе. Сонда сол жаңағы адамның сонда абай айтады. Енді дейді, біз мұсылман болу үшін дейді, яғни Құдайға жағу үшін мазлұмдарға көмектесуіміз керек дейді. Мазлұмдарға түсінесіз бе? Бар ғой бір адамдар, мысалы жесір қалған, күйеу өліп қалған мазлұмдар олар, түсінесіз бе? Балаларын асырай алмай жатыр. Қорғаушысынан айырылған, үйі өртеніп кеткен, жетім жесір.
Sonda abay айтады, "Mazlumğa janın aşıp işin küysin" deydi. Kan işin küysin deydi kadı. Mazlumğa janın aşıp işin küysin. Hareket kıl, paydası köp ketisin. Sonda hareket pen hareketin ayırmaçlığı ne apa? Hırs. Hareket köpke paydası tiyetiniz eken. Al hareket özün üşin istiyetiniz. Sonda abay айтып отыр, "Mazlumğa janın aşıp işin küysin. Hareket kıl, paydası köp ketisin. Köptün qamın əvelden Tängir oylağan" deydi. "Men süygende süydüp eñ süysin" deydi. Sonda Kudayğa jağudın jolı ne köpti süyü? Ağa Şakarım aytadı ğoy ağa. Ne de Şakarım ağa? Özümşil bolma köpti ardaqta deydi. Özümşil bolma köpti ardaqta. Adamın bäri öz xalqın deydi. Мына көптің тілегі көл. Осы көпті жамандама, көмісіз қаласын дейді. Осы көпке көмектесу керек. Көпшіліктің тілегі, адамның өмірі жасы қалай ұзақ болады дегенде қазақ айтады, атаңнан қарғыс алма, алғыс ал дейді, иә? Алғыс ал. Неге өйткені алғыс түбі ақмай, қарғыс түбі қараған дейді. Так, апаларымыз шаршай бастады. Кетеміз деген сөзді айтып отыр. Жақсы, сөз әңгіме көп. Енді бір сұрақтарға уақыт қалдырайық. Сұрақтарға бір жарты сағат уақытымыз бар. Қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақтарыңызға жауап беруге дайырмын. Сұрақ қойыңыздар енді. Так, мен бір тағы су ішіп алайын. Сұрақ қойыңыздар. Үйкен апаларыңыз 5 сен отыр екен осы жерде. Сұрақтарыңыз бар ма? Қандай сұрақ қоясыздар? Мен айтқан нәрселердің бәрі түсінікті ма сіздерге? Сұрақтарыңыз? Жоқ. Жоқ деген. У матрос нет вопрос. Апаларым 5-те келген ғой. 5-те не болды апа бұнда? 5-те не болды? Ой, ой, ой. Да? Бірден оттыңыз ба? Босқа қалды ма? Қап. Үлкені түссіз болып тұрсыз ғой бізге. А? Үлкені түссіз болып тұрсыз. Рахмет, Алла разы болсын. Сіздің осы лекцияңыз ең үлкен, ең үлкен рухани азық осы болып тұр бізге. Бәрекелді, Алла разы болсын. Ал сұрақтарыңыз қойыңыздар. Қарапайым, қарапайым дүниелерді білеміз, білеміз де жүреді екен. Міне бір өзіңіз. Өзіңіз таныстырып, ниетіңіз, тілегіңіз айтыңыз. Апа, мен Мейрам. Ал енді көпшілік міне көріп отырмыз, жаңа мына кісінің айтқан ақыл сөздері, ғибраттарының бәрін біз өзіміз енді әжептәуір жасқа келіп қалдық, білеміз. Осының бәрін деп жүрсек, білгенімізден білмегеніміз көп екен. Өз адам өзі өмір сүргенде білгенімнен білмегенім көп. Білейін, білейін деп өмір сүру керек қой, сонда ғана жақсы өмір сүреміз. Енді жаңа қарабасты қарапайым сөздердің өзін, жаңа бірлік деп атыр, тірлік деп атыр, біз соны толық ажырата алмайды екенбіз, шыны керек. Бүгін міне бірталай жаңа кісінің ғибрат сөздерін естіп, бірталай мәліметтер алдық. Сондықтан да менің сізге айтарымыз, жолыңыз ақ болсын. Әмсі, осы сіздің айтқан жаңағы ғибраттарыңыз әрбір қазақтың баласының бойына сіңсін. Сол сіз айтқан ғибратпен өмір сүрейік бәріміз. Рахмет сізге. Көп сөз айтуға болады, бірақ ана кісілер асығып отыр енді. Апаларымыз шаршап отыр. Иә. Жалғастырайық па? Иә. Енді мынау осы қарекет мәселесіне келейік. Мынау сыйыну мәселесіне келейік. Мынау айтады, сыйыну дейді да мысалы. Біз біреуге сыйынамыз мысалы. Қазақта бұрын мысалы қазақ жаңағы Аллаға сыйынатын
әулелерге сыйынатын, аруақтарға сыйынатын, я? Енді шәкәрім мұндай бір әңгіме бастайды. Өлмес жанға өзгермес орын керек деген сөз дейді. Тәуекел деп өзіңе сүйтіп сыйын дейді. Міне, тәуекел деп өзіңе дейді сыйын дейді, өзіңе. Байқайсыздар ма? Өзіңе сыйын деп отыр. Сонда өзім деген кім? Сонда бізде екі өзім бар екен. Біреу дененің өзі ме, өзімшілдік, эгоизм. Ана өліп қалатын дененің өзі ме, өзімшілдік. Нәпсі. Оны қазақ етжан дейді. Нәпсі. Ол өзімшілдік. Бүкіл жамандық, сараңдық, көре алмаушылық, іштарлық, осының бәрі нәпсінен шығады екен. Дененің жанынан шығады екен. Жаңағы абай айтады ғой, адам баласы дүниеге келгенде екі түрлі мінезбен келеді. Ішсем, жесем, ұйықтасам дейді. Бұл дененің құмарлықтары дейді. Екіншісі көрсем, білсем, бұл жанның құмарлықтары дейді. Сонда ішсем, жесем, ұйықтасам дегеніміз сол етжан екен ғой. Нәпсі, нәпсі дейді арабтар. Иә? Ан нәпс дейді, нәпсі. Енді шәкәрім айтады, өзіңе сыйын деп отыр. Біреулер айтады мысалы, өзіңе сыйын дегенді біреулер айтады. Қазіргі кезде батыстан келіп отқан бір ілімде не дейді? Өзіңді сүй дейді. Полюби себя дейді. Көп адамдар ойлайды ол. Эгоист бол деп ойлайды. Өзімшілдігіңді арттыр деп ойлайды. Олай емес екен. Сонда өзім деген кім дегенде бізде екі өзім бар екен. Дененің өзімшілдігі және Құдайдың жаратқан жанының өзімі. Сонда Шәкәрім атамыз айтады ғой әке. Денесі қанша өзгерсе де дейді. Денесі қанша өзгер, сол жан өзін өзім дейді дейді. Есеп емес, дененің қанша өзгергені дейді. Сонда біздің жанымыздың жаңағыдай, жанымыздың бірінші денесі не екен? Бірінші денесі ол бір тамшы су дейді. Атаның, иә, ұрығынан ананың жатырына түскен бір тамшы судан жараттық дейді ғой. Сонда біздің жанымыз бірінші денесін киеді екен. Бірінші денесі. Одан кейін 40 күн су, 40 күн қан, одан кейін 40 күнде ет пен сүйек бітеді. 120 күнде баланың жаны кіреді екен. Сол денесі қанша өзгерсе дейді, сол жанның өзімі сол өзімі дейді. Өзгермейді дейді. Мың денесі мың өзгерсе дейді. Жаңа су болды, қан болды, сүйек болды. Сонда біздің негізі өзім деп отырғанымыз сол жан екен. Таптаза жан өзім. Құдайға қайтатын жан сол өзім. Сонда Шәкәрім айтады. Анық қара жан өзің дейді. А? Дене киім. Анық қара жан өзің, дене киім. Мақтан бояу денеге берген сыйың, бұл алдауың жанға азық емес, оған пайда. Не қылдың жалғыз тиын дейді. Сонда бүкіл энергетика, бүкіл күш қуат қайда жатыр екен? Сол Құдайдың берген өзімде жатыр екен ғой. Бірақ оған біздің қолымыз жетпейді. Өйткені нәпсі тұр. Денеміз тұр. Денеміз айтады, қой құрсын, бұл менің қолымнан келмейді. Анау қолынан келді. Енді ол Құдай оны ершігі жаратқан ғой. Ол оны Құдай оны байқып жаратқан ғой. Менің қолымнан келмейді дейміз. Дұрыс па? Неге? Өйткені өзімізді танымай тұрмыз. А сіз білесіз бе? Адамның дейді. Жанында, яғни өзінде. Атом станциясы бар ғой, атом электр станциясы. Содан миллион несе артық қуат бар екен біздің денемізде. Денеміздің ішіндегі жанда қуат бар екен. Бірақ ол қуатты біз аша алмай отырмыз. Неге? Өйткені біз өзімізді танымаймыз. Шәкәрім айтады, өзіңе сыйын дейді. Мысалы қараңыздар, бір ана келе жатса, бір КамАЗдың несі бар ғой мынау, несі? Тележкасы дей ма, кузовы, иә? Солы немен ана дөңгелегін алғанда немен қыстырып қойған ғой, ағашпен. Танкраттың орнына. Баласы ойнап жүр екен. Бір кезде ағашқа аяғы тиіп кеткенде анау КамАЗдың бәленбай тонна тіркемесі баланы басып қалайын деп жатыр дейді. Сонда ана жүгіріп кеп анау 6 тонна 7 тонна нені тіркемені көтерген ғой. Неге? Жанының қуаты. Сөз бе?
Canının kuvatı sonday. Sözse biz onu koldanbaydı ken biz ol canının kuvatın. Sonra çakarım aytadı. Tevekkül deyip özüne süytüp süyün deydi. Yani sen canına sıyın deyip otur. Sözse sen sırttan işten izleme. Birege iyek artpa, masıl bolma, özüne sıyın deyip otur. Şakar abay da aytıp otur, özüne sen deydi. Abay da ayosun aytıp otur. Sen be jurtka tursa da kanşa maqtap, əvrede de işine kulluk saqtap, özüne sen, özünde alıp çıkar, enbegimen aqılın ekir aqtap. Mine. Şakarın da aytıp otur, tevekkül deyip, özüne süytüp sıyın deydi. Sonduktan Kazakta özü ekke, kişiler de ekke bölet Kazaklar. Adamlar da ekke bölet. Jaksı jene jaman deydi. Jaksı kim, jaman kim? Jaksı, jaman. Bul sın esim be, zat esim be? Jaksı, jaman, sın esim be, zat esim be? Zat esim deydi. Mine apa aytadı, zat esim deydi. Apağa ta bir kol şapat takpayak mana. Sonda karangızlar. Biz umutup kaldık. Jaksı men jamanı ayırmay kaldık pa. Sonda biz aytamız. Narманбет ауылынын клубунда бүгүн клең жакшылар отур. Жамандар келмей калды. Не? Иткен жаман ойлойт. Не бар онда? Ол билетин мен да билем. Же рас кой. Ну жамандар мысалы адамды адам демейт жамандар. Не ол не ол? Ол білгенді мен де білем, ол да Құдайдың пендесі, мен де Құдайдың пендесі. Оны менің қай жері артық дейді. Одан да көже ішіп, қарынды тыр-тыр қасып жатпаймын ба? Сонда жақсы дегенді, жаман дегенді зат есімі екен. Сонда жақсы мен жаманды қалай айырамыз дегенде, қазақ айтады, жақсы ісінен көреді дейді. Ісінен. Жаман кісіден көреді дейді. Көрдіңіз бе? Жақсы ісінен көреді, жаман кісіден көреді. Сондан бұл дүниеде өзін-өзі ақтайтын өмір сүрудің екі ақ тәсілі бар екен. Өлгенде не өлмейді дегенде, яғни бұл дүниеге не үшін келдік біз? Егер біз ас ішіп, аяқ босату үшін ғана келсек, онда біздің әке айтады ғой, шәкірім айтады ғой, жарқ етіп, нажағайдай жарқ етіп өшер болса, өмірдің 10 тиындық жоқ бағасы дейді. Сонда бұл дүниеге біз неге келдік? Сонда айтады, шәкәрім айтады. Бұқар жау айтады алдында. Өлгенде не өлмейді дейді? Жақсының аты өлмейді дейді. Әні. Ғалымның хаты өлмейді дейді. Болды. Сондан бұл неге біздің келуімізді ақтайтын екі ақ нәрсе бар екен. Не жақсы болу? Не ғалым болу? Ал жақсы кім дегенде? Жақсы кім дегенде өзге үшін өмір сүретін. Өзінің эгоизмінен, денесінен елдің мүддесін жоғары қоятын адамды біз жақсы дейміз. Жақсы қалай өмір сүреді дегенде, ол былай дейді. Малын жаным садағасы, жаным арымса. Бұл жақсының өмір сүру принциптері. Ал жаман қалай өмір сүреді дегенде, жанымда, арымда, малымның садағасы. Бұл жамандардың өмір сүру принципі. Кім айтады ғой, Махамбет. Жамандар малын көрер жанындай дейді. Ер жігіт жауға шаппай қалар деймісің. Ер дұшпаны көп болар, қатын дұшпан жігіттер не демес дейсің сыртымнан дейді. Сонда біз осы мәселелерді неге айтып отырмыз? Қашан қазақ жақсы мен жаманды айыра алмай қалды? Қашан? Абайдың заманында. Абайдың заманына дейін қазақ жақсы мен жаманды айыратын. Жақсыларды көкке көтеріп, жамандарды табанға салып өмір сүретін. Абайдың заманында жақсы мен жаманды айыруды қалдық. Неге өйткені? Нені жоғалттық? Бостандығымыз жоғалттық. 1822 жылғы ереже бойынша хандық жүйе жойылды. Қазақ басынан айырылды. Енді қазақ жақсы мен жаманды айырмайтын болды. Яғни ұлт ретінде неден айырылдық көке? Талғамнан айырылдық. Талғамсыздыққа ұрындық, түсінесіз бе? Жақсы мен жаманды айыра алмай қалдық. Сонда абай айтады. Қалың келім, қазағым, қайран жұртым.
ұстарасыз аузыңа түсті мұрт. Бұл не деген сөз? Ұстарасыз аузыңа түсті мұрт деген сөз апа? Ұстарасыз аузыңа түсті мұртыңды кім түсіндіріп бере алады? Аға, қалай ойлайсыз сіз? Енді талғам жоқ болып қалды деген сөз шығар. Құлеке, қалай ойлайсыз? Ұстарасыздық. Ааа, мұсылманбыз. А? Еңбектен бетер. Басшылады деген сөз шығар. Ол былай екен. Қазақ бұрын мұрт өсірген. Мұрт өсірген. Дұрыс па? Мұрт өсірген. Енді бұл мұрт өседі ғой. Сонда мына қызыл етке тимеу керек екен ол. Қызыл етке тисе арам дейді. Оны кішкентай қайшымен не істейді мұртын? Ұстарамен не істеп отырады? Қырқып отырады. Сонда қазақ айтады әге. Құдайға сенген құстай ұшады, адамға сенген мұрттай ұшады дейді. Сен өсір ме? Мұрт анау кішкентай қыл білесі ол. Ұшқан кетіп туң деп ұшады ғой. Сонда абай айтады. Бұл метафора дейді бұны. Метафора дегеніміз тұспал сөз. Теңеу, метафора. Сонда абай айтып отыр. 1822 жылға дейін қазақтың ұстарасы бар еді дейді. Яғни хандары бар еді дейді. Мұртын түзеп отыратын. Халықты бағатын сөз бе? Енді 1822 жылдан кейін қазақ орыстың боданына айналды. Енді не? Ұстарасыз мұрты аузына түсе бастады. Яғни бағусыз қалды деп отыр. Сөйлесі ме? Яғни өзінің ырқын жоғалтты деп отыр. Тәуелді болдық. Елді бағатын кісі жоқ енді. Өйткені біз өзіміздің бас бостандығымыз жоғалттық. Сонда абай айтады. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың. Енді бұның зардабы қандай дегенде, бағусыз қалған халық талғамсыздыққа ұрынып, өзінің эстетикалық, этикалық түсініктерін жоғалтады екен ғой. Жақсы мен жаманды айырмадың дейді. Жақсы мен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп, екі ұртың дейді. Яғни енді не? Қан харам, май халал. Соны айыра алмай қалдың дейді. Сондықтан қазір кездегі ең үлкен проблема не? Жақсыларды өсіріп шығару. Өте қиын ол. Ұстаралар дайында керек. Ұстара керек ол үшін. Бағатын, елді бағатын. Біреулер қазақ жалқау, қазақ жұмыс істемейді дейді. Мен айтам, қазақ жалқау емес. Ол бүкіл халықта бар жалқаулық. Қазақты бағу керек. Сіз бе? Мысалы, малдың өзін бақпайсыз ба? Мысалы, мынау тал егеміз, е? Тал егеміз. Тал егеміз, кішкентай ғана көшет егеміз, оны бағамыз ғой біз, дұрыс па? Су құямыз, сының айтқыш саламыз, әктейміз, құрт түсе құртын аламыз, е? Соны кім дейді? Бағбан дейді. Бағбан. Сол сияқты халықты да бағу керек, жігіттер. Ол жалқау деп айтасыз ол оп-оңай. Ең оңай сөз, е? Жұмыс істемейді қазақ. Жалқау қойшы, онда өзбектерді кім жұмыс істейді? Тәжіктерді кім жұмыс істейді? А сен бақ, үйрет. Шәкәрім айтады. Бұрын менде ренжитінмін. Қазақ мені түсінбейді, қазақ мені соңынан ермейді деп түсінбейтін. Кейін түсіндім, менікі дұрыс емес екен дейді. Суарылмаған жерге егін екпейтін сияқты насихат айтылмаған елге ақыл қонбайды екен ғой дейді. Мына бүгін жігіттер мына Марат бастаған азаматтар, Алла разы болсын, мына Ерлан бауырымыз отыр, әкімнің орынбасары, тағы кімді кірі, Асхат отыр, тағы мен аттарымның жеттері. Олар ауылдың азаматтар, халықты бағу үшін мені шақырып отыр. Насихат айтқызып отыр. Абай бірінші қара сөзінде халықты бағудан бас тартады. Ел бағу ма? Жоқ, елді баға алмаймын дейді. Неге? Өйткені өз ырқымыз өз қолымызда жоқ дейді. Яғни тәуелсіздік жоқ дейді. Енді біз 1901 жылы тәуелсіздік алдық қой. Енді өз ырқымыз өз қолымызда біздің, жігіттер. Мысалы, анау Қытайда ұйғырлар бар, күрттер бар, қаншама этностар бар. Өзінің ырқы өз қолында жоқ дейсіз бе? Ел болғысы келеді, бола алмай жүр. Неге? Тәуелсіздік жоқ. Құдай тағала бізге не беріп тұр қазір? Енді өзімізге байланысты, жігіттер. Қалай мына халықты бағамыз? Халық солай болады. Халық не жақсы, не жаман болмайды, оны бағуға байланысты. Сонда ана кім айтады ғой, Мекемтас Мырзахметұлы Түркістанға, Түркістанда мындай сөз сөйлепті патшаның алдында, Назарбаевтың алдында. Бір отар қойды, бір арыстан бақса, екі айдан кейін бір отар қой арыстанға айналады депті.
Bir otar arıstandı bir koy baskarsa, iki aydan geyin bir otar arıstan koyga inat dedi. Sondan мынау халықты өсірмейтін сөздерді қою керек. Неге? Өйткені жақсы сөз жарымырыз. Біз өзіміз туралы өзіміз жаман пікір айтсақ, ешқашан өспейміз. Халық жалқау, қазақ қандай, қазақ мындай деген сөздер не? Бізді өсірмейді. Неге? Өйткені періште әумин дейді. Керісінше, қазақ еңбекқор, қазақ бірлікшіл, қазақ тәуекелшіл, қазақтың қолынан бәрі келеді. Адам істеген адам істейді деп айту керек. Сонда біз қолымыздан бәрі келетін болады. Яғни Ірген ауыздан шіріген сөз шығады дейді қазақ айтады. Жақсы сөйлеу керек. Дұрыс па? Өзің егер дейді Абай айтады. Өзің егер дейді, адам бола алмасаң да дейді. Енді иттікпен мал жинадым дейді. Енді білесің ғой, ана алғашқы капитал көбіне иттікпен жиналады. Алғашқы капитал. Америкада да солай болған, контрабанда, наркотикпен жиналған. Сонда? Жақсы па? Сізге рұқсат? Иә, рұқсат берем. Рұқсат. Allah'dan ruhsat. Yolunuz bolsun. Bu kişiye bir kol soğuk koyayım. Osunda geliyor. Allah razı olsun. Kanda adepti adam ya. Keşir deyip sorayıp biz. Gördünüz mü? Japon'un imperatorları sıyaktı o. Japon'un prezidenti adamları toktatıp koydu ötkende. Sosun adamlardan cenab toktatıp koydu mesleğine. Keşir sorayıp deyip. Bitti. Keşiriniz. Karanış çıkandı. Neyiz olsun yürüyünü görüp koy. Biz кешірім сұрамаймыз бір-бірімізден. Кешірім сұрау керек. Неге қазақ не дейді? Сәтті болдың жолы қандай дейді қазақ айтады. Ил дейді, ил. Қазақ айтады, еңкейген екі ас айтады дейді. Көрдіңіз бе? Еңкейе білу керек. Одан іштен сен кетпейді. Міне сондықтан өз ырқымыз өз қолымызда қазір жігіттер. Осы халықты қалай бағамыз? Мына бағы осы Осыған санасы шығыпкен жігіттер, міне, халықты баққысы келіп, ол жаңа мешіт ашып атыр. Мешіт деген не? Мешіт деген о дүние мен бұл дүниенің арасын ажыратып беретін сіздерге бір өлшем. Онда жақсы уағыздар айтылу керек. Жаңа қорқытпайтын, жаңа тозаққа барасың деп жоқ. Жақсы уағыздар айту керек, сөз бе? Ереке қайда кетті жаңа біздің имамымыз? Көркем әңгімелер айтылу керек. Өйткені ол Тозақ, жұмақ ол біздің қолымызда емес, Алланың қолында. Құдай біледі. Сонда Алла тағала айтады ғой, таудай күнәң болса да дейді, таудай күнәң болса да, тарыдай сауабың үшін сені жұмаққа түсіремін. Теңіздей, мұхиттай сауабың болса да, тамшыдай күнәң үшін тозаққа жіберемін дейді. Яғни мұсылман, мен жұмаққа не тозаққа барамын, сенімді болмаңдар дейді. Мұсылман адам дейді, хауф пен ража дейді, үміт пен қауіптің арасында өмір сүру керек дейді. Алланың рахымынан үміт етіп, Алланың қаһарынан қауіп етіп дейді. Қорқып. Міне сондықтан Алла тағала бізге осындай керемет мүмкіндік беріп тұр қазір. Не? Бізге өз ырқымызды қолымызға берді. Енді өзімізге байланысты. Біз өзімізге сенуіміз керек. Бүкіл күш, қуат. Мына машина қымбаттап жатыр, бағана айтып отыр, ана қымбаттап жатыр, жіп қымбаттап жатыр. Не? Өзіміз шығаруымыз керек оны. Өзіміз. Қазақ не дейді? Өзегің талмай армайсың, өзіңнен шықпай жармайсың дейді. Неге шығармаймыз мысалы? Сол Қытай шығарған жіпті өзіміз шығармаймыз, жүк байлайтын жіпті. А неге шығармаймыз? Шығару керек. Мұқтаждық болып отыр. Кеше 7000 дейді, бүгін 14000 дейді жіп. А? Шығарсайшы, обе осы Нарымбет ауылында жіп шығаратын зауыт неге ашып қоймайсыз? Жоғары жақты ұмытыңыз, кері жоқ жоғары жақ сізге. Ол советский менталитет қойыңыз жоғары жақ деген. Өз қолымызда жігіттер. Мысалы, Қытайда ана Мерседестерің осындай ауылда шығады екен. Оның бүкіл ауылы деп күткен ғой өндіріс. Ауылда Мерседес шығады. Жаңағы лаптоп дейді ғой, компьютерлер ауылда шығады. Біз ойлаймыз ғой, бір керемет, бір корпорация шығады. Жоқ, шындай ауылда машинада құрастырады. Тереңдейтін зауыттар да бар, аяқ киім тігетін зауыттар да бар. Сондан осы кәсіпті ауылға келіп, осы жерден гүлдендіріп, сол айтып кеткен Шәкәрім айтады ғой, қол өнер өзің өлсе елде қалар дейді. Ел пайдаланады. Өзің өлсең артында қол өнерің қалады дейді. Қол өнерді дамытып, осы ауылды көркейтіп, ауылдың жаңа өсіп өнуіне
жагдай жасауыбыз керек. Эч ким бизге эч ким әкеп бермейт сырттан. Бәрimiz өз қолымызда. Дұрыс па, жігіттер? Сондан Алла разы болсын тыңдағандарыңызға. Иә, көп сөз боқ сөз дейді. Осымен аяқтайық. Рахмет айтамын. Ал енді құрметті қауым, құрметті ауылдастар, бүгін міне ауылымызға Абай танушы филолог ғылымдарының кандидаты, ұстаз, ғалым, жазушы Омар Жәлел ағамыз кеп міне халықпен көптеген сұхбат жасап кетті міне. Бұл енді біздің көзімізді шыны керек ашты міне бүгін. Міне бұл бүкіл қазаққа міне осындай бізге керек, осындай сұхбаттар керек. Міне сізге көптен көп рахмет, халықтың атынан сізге рахмет. Осындай бізге келіп осындай сұхбат жүргізгеніңізге мыңда бір рахмет сізге. Міне қазақтың азаматтары сіздей болсын. Құрметті Омар Жәлел ағамыз. Міне әр уақытта қайда жүрсеңізде жолыңыз болсын. Жағыңыз ұшпай жамандық көрмеңіз. Семьяда бақытты болып, осы тілектердің бәрі қабыл болып, аман есен жүре берейік. Тек жақсылықты күндер болсын. Әлі де осындай сұхбаттарыңызды бүкіл Қазақстан бойынша жүргізіп, ауылда тағы да бір жүргізуге тілектеспіз. Қайда жүрсеңіз де жолыңыз болсын. Аман болыңыз. Жақсы, рахмет сізге. Көптен көп халықтың атынан. Онда осымен аяқтайық. Онда осы алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Алла сіздерге ғұмыр берсін. Мағыналы, мәнді ғұмыр берсін. Балаларыңыз сіздің ғана балаңыз емес, халықтың қамын ойлайтын, абайша айтсақ, қазаққа күзетші болатын балаларды өсіріп шығарыңыздар. Алла разы болсын. Бүгінгі осындай сұхбатты ұйымдастырған мына жастарымызға, жігіттерімізге көптен көп рахмет. Міне, таңғажайлық қасын сендерді, жастар, жігіттер. Рахмет сендерге, көптен көп.